Сәлеметсіздер ме? Бүгін мен сіздерге Абайдың 13-ші қара сөзін оқып беремін. 13-ші сөз. Иман деген Алла табарака уа тағаланың шәриксіз, ғайыпсыз бірлігіне, барлығына уа әртүрлі бізге пайғамбарымыз салаллаху ғалайхи уәссалам арқылы жіберген жарлығына, білдіргеніне мойын ұсынып инанмақ. Енді бұл иман дерлік инануға екі түрлі нәрсе керек. Әуелі не нәрсеге иман келтірсе, соның хақтығына ақылы бірлән дәлел жүргізерлік болып, ақылы дәлел испат қыларға жараса, мұны якини иман десек керек. Екінші, кітаптан оқу бірлән яки молдалардан есту бірлән иман келтіріп, сол иман келтірген нәрсесіне соншалық берік боларға керек. Біреу өлтіремін деп қорқытса да, мың кісі мың түрлі іс көрсетсе де, соған айнып көңілі қозғалмастай берік болу керек. Бұл иманды иман таклиди дейміз. Енді мұндай иман сақтауға қорықпас жүрек, айнымас көңіл, босанбас буын керек екен. Якини иманы бар деуге ғылымы жоқ, таклиди иманы бар деуге беріктігі жоқ. Я алдағанға, я азғырғанға, я бір пайдаланғанға қарап, ақты қара деп, я қараны ақ деп, я өтірікті шын деп ант ететұғынын кісіні не дейміз? Құдай тағала өзі сақтасын. Әрнешік білмек керек, жоғарғы жазылмыш екі түрліден басқа иман жоқ. Иманға қарсы келерлік орында ешбір пенде Құдай тағала кеңшілігімен кешеді дағы демесін. Оның үшін Құдай тағаланың ғафуына яки пайғамбарымыздың шафағатына сыймайды, мүмкін де емес. Қылыш үстінде серт жоқ деген Құдай тағаланың кешпес күнәсі жоқ. Жалған мақалды қуат көрген пенденің жүзі құрсын. Тыңдағандарыңызға рахмет.